Шахмат федерациясы 3 миллиард тенге сұраған жоқ. Осылай деген министр Дәурен Абаев Бибісара Асаубаеваның даулы мәлімдемесін теріске шығарды. Сөзінше шахматшы қыз эмоция үстінде отырып, әлеуметтік желіде пікір қалдырған болуы мүмкін. Қызығы шулы жазбадан кейін министр шахмат федерациясының басшылары мен шахматшы қыз Ақордада жүздесті. Саладағы былыққа батқаным үшін ұяламын. Соңғы күндері найзағайлы шахматтан әлем чемпионы Бибісара Асаубаеваның осы жазбасы ел арасында қатты талқыға түсті. Бойжеткеннің сөзіне сенсек, шахмат федерациясының президенті Ғалым Құсайынов пен оның орынбасары Дәрмен Садуақасов өзім пайдаланып ақша сұратпақ болған. Мен үшін бұл өте ұят жағдай. Мен спортшымын, спортшы болып қалғым келеді. Мен чемпиондардан қайыршы жасауға тырысатын адамдардың әрекетінен ұялдым. Федерация президенті мен вице-президенті мойындаудан бас тартамын. Қазақстан құрамасының мүшесі, шахматшы және найзағайлы шахматтан қазіргі әлем чемпионы ретінде федерацияға 3 миллиард теңге қажет емес деп мәлімдеймін. Чемпион қыздың сөзінше, бұл мәселе тура президент қабылдауына кіретінен бір күн бұрын қозғалған, ал бүгін Қасым Жомарт Тоқаев отандық шахматтың басы қасында жүргендерді Ақордаға жинады, бірақ саладағы былыққа қатысты жайт сөз болмады. Қазір бізде жүйелі мемлекеттік қолдау жоқ. Мен елімізде шахмат пен ақпараттық технологияларды тереңдетіп оқытатын мектеп-интернат салу керек деп есептеймін. Бұл мәселе Алматы қаласының әкімімен кездесуде де талқыланды. Президент бұл ұсынысты қолдады, ал министр Дәурен Абаев салаға қатысты айтылған айыптауларды теріске шығарды. Ешқандай ақша сұрау болмады деп сендірді. Бұл жерде президент федерации мысалы миллиардтап ақша сұраған жоқ. Біз бұл жерде талқылаған бір нәрсе ғана, ол шахматты қалай біз әрі қарай дамытамыз мәселесі. Сол ғана. Мынаған бізге ақша беріндер, бүйтіндер, сүйтіндер деген мәселе талқыланған жоқ. Естеріңізге сала кетейік, Асаубаева өткен жылы ересектер арасында топ жарып, Гиннестің рекордтар кітабына енген болатын. Бибісара қазір ұлттық құрамасының мүшесі және найзағайлы шахматтан әлем чемпионы. Арай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы.